Екібастұз қаласындағы техногендік сипаттағы төтенше жағдай кезінде тәулік бойы жұмыс істеп, коммуналдық апаттың салдарын жоюға барын салған дәнекерлеушілер, слесарьларға алғыс айту күнінде құрмет көрсетілді. Біз биылғы қыстан қиындыққа төзіп, шыдамдылық танытқан Екібастұз қаласының барлық тұрғындарына, қайырымды жандарға, қаладағы апаттарды жоюға қатысқан жұмыскерлерге, жомарт жүректі адамдарға ерекше алғыс білдіреміз. Азаматтарға қарапайым адам қасиеттері, бір-біріне жасаған қамқорлығы үшін мұнда бір алғыс. Біздің берекеміз бірлікте. Екібастұз өңірінде жұмыс істеп жатқан ірілі-кішілі кәсіпорындардың 19 жұмыскері осы күні мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың жарлығымен ерен еңбегі үшін медалімен марапатталды. Тағы 27 адам ел президентінің алғысын алды. Олардың арасында электрогаз бен дәнекерлеушілер, электр монтерлары, слесар жөндеушілер, сантехниктер, инженерлер, диспетчерлер, шеберлер, газ бен кесушілер, еріктілер, монтаж жасаушылар, автослесарьлер бар. Құрметті Асайын Қуандықұлы, менің еңбегімді бағалаған үшін рахмет. Бұл марапат тек менікі емес, бұл қарапайым жұмыскерлердің еңбегі. Сондықтан біз апат кезінде 30 градус аязға қарамай күні-түні жұмыс жасадық. Сол жұмыс оның нәтижесін берді. Медибаев Аслан Мұқашұлы, Екібастұз 2 маңыз станциясы, акционерлік қоғамының электр газбен дәнекерлеушісі. Әлімов Арслан Қуатұлы, Фонд Мама қоғамдық қорының төрағасы. Біріншіден Қазақстан Республикасының президенті Тоқаев мырзаға алғысым зор. Мына отырған бүкіл халықты, осы елімді, мына жерімді қиналған кезде бізбен бірге болған жаңағы басшылықтағы осы президентімізге осындай мына сый құрметпен сыйлап жатқанына алғыс айтқым келеді. Қыстың күні қатты аязда менімен бірге жұмыс істеп қиындықты көрген жаңағы әріптестеріме алғыс айтқым келеді. Бүгінгі марапат солардың марапаты. Өзіме басымнан бүгінгі күні мен еңбекке деген жаңағы күш жігерімді аянбаймын деп сөз бере аламын. Барлықтарыңызға еңбектеріңізге өнім, көңілдеріңізге қуаныш, семьяларыңызға бақыт тіледім. Сонымен бірге Сауай мейрамханасы басшысы Шаттық Сүйінішеваға Павлодар облысы алдында сіңірген еңбегі үшін белгісі табысталды. Қаламызды құтқару үшін өз үлесін қосқан әрбір жанға мың алғыс.